Хабарымызды жалғастырайық. Атырау қаласында президент күні қарсаңында 45 отбасы қоныс тойын тойлады. 1-2 және 3 бөлмелі баспаналар мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасы аясында салынып, елдеріне табыс етілді. Жыл басында Атырау қаласында 1000-ға жуық пәтердің құрылысы қолға алынған еді, соның 300-і тапсырылды. Жыл аяғына дейін тағы 700 отбасы жаңа мекенжайға көшеді деп күтілуде. Бүгінде Атырау қаласы бойынша 20 мыңнан астам отбасы пәтер кезегінде тұр. Мемлекет қолдауымен олар біртіндеп баспанамен қамтылатын болады. 15 жылдан жоғары кезекте тұрмыз. Өте қуаныштымыз. Осындай кең зәулем сарай сияқты бізге енді 3 комнатты пәтер алып атырмыз. Жанұямызбен өте қуаныштымыз. Елбасымызға, Атырау әкім облысына бәрінде көп-көп рахметін айтам. Қазіргі таңда 43 үйдің жобалық сметалық құжаттамасы жасақталып, мемлекеттік сараптамадан өтуде. Кейбіреулерінің манағы тендерлік процедуралары басталды. Олардың барлығы берілген жағдайда Атырау қаласының 3000-ға жуық тұрғыны пәтермен қамтамасыз етілетін болады.